иштихат дегеніміз шын мәнінде мына адам иштихат сөздік тұрғысынан алып қарайтын болсаңыз, күш қайрат жұмсау дегеніміз. Ал иштихаттың терминдік мағынасына келетін болсақ, шын мәнінде кез келген туындаған бір үкімге байланысты Құран Кәрімнен және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннетінен және ислам шариғатында бекіген негізгі ережелерден шықпай отырып, сол мәселенің үкімін таба білу үшін бүкіл күш қайратын, білімін, біліктілігін барлығын соңғы деңгейіне шейін сарп етіп жұмсай отырып, осы негіздерін ауытқымай отырып үкім шығаруды осы иждихат деп айтамыз. Ал мүштахид дегеніміз осы шарттардың барлығы бойында болған және мүштахид ғалым біреуге еліктемеген, өз дігінен жеке үкім шығара алатын, дербес үкім шығара алатын мүштахид көптеген шарттары бар. Шын мәнінде мүштахид болу үшін Құран Кәрім аяттарын жақсы білу керек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннеттерін жақсы білу керек, насих уәл мансух үкімдерін жақсы білу керек, араб тіл грамматикасын жақсы білу керек. Сонымен қатар ислам тарихын жақсы білу керек. Тек қана Құранды білу және хадистерді жатқа білу бұған мүштахид болуға жетпейді. Кез келген хафиз, Құран хафизы, кез келген мухаддис, хадисті жаттаған, мәселен 500 хадисті жаттаған кісі болса да ол мүштахид бола алмайды. Мүштахид дегеніміз кім? Осы бүкіл материалдарды, бүкіл информацияларды жинақтап, қорытып, шын мәнінде мына үмбетке өте пайдалы бір жол шығара алатын өте тәжірибелі, білікті, білімді, жоғарғы деңгейлі, кәсіптік деңгейі өте жоғары бір дәрігерге ұқсатсақ болады. Ең жоғарғы деңгейде. Сондықтан да бұның өзінің емдеу тәсілі, өзінің қалыптастырған жолы, мектебі болғандықтан ол кез келген мәселеде өзі дербес, бүкіл мәселелерді жинастыра отырып дербес үкім айта алатын кісіге ғана мүштахид дейді. Мүштахид имам өзінің бұрынғы иштихаттары, өзінің алдындағы иштихаттары, өзінің алдында үкімдерді бәрін біліп барып, солардың бәрін қорытып барып, өзге адамдардың байқамай кеткен тұстарын шығару арқылы бір жаңа үкім айта білген өте үлкен білікті, білімді маман.